Мұнай және конденсат өндіру көлемі 36,5 миллион тонны құрады. Бұл биылғы 5 айдың жоспарына 101% сәйкес, ал 2018 жылдың ұқсас кезеңімен салыстырғанда 96,8% көрсетіп отыр. Үш ірі жоба бойынша мұнай өндіру көлемі 21,7 миллион тонны құрады. Соның ішінде Қашағанда 4 миллион тоннадан аса, теңізде 12,5, ал қарашығанақта 5 миллион тонна шамасында мұнай өндірілді. Жалпы алғанда биылғы мұнай өндіруді жоспарлы орындалатын болады. Бүгінде жоспарлы деңгейге шықтық. Мұнай өндеу саласы бойынша мұнай өндеу көлемі 6,7 миллион тоннаны құрады. Бұл былтырғы сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5%-дан жоғары болып отыр.